Сәлеметсіздерме? Қастар, сіздер менен бүгін мына арнаулы жүздесу деген қабырға әтей келіп отырым. Сіздер менен жүздесіп, ақылдасып, енді ақыл жастан деп айтады ғой. Сіздерге уағыз бірдеңе оқып берейін деген емес, енді сіздерден ақыл сұрап, кеңес құрып деген сияқты. Мен жалпы мамандығым тарихшымын, тарихтың ішінде археология саласында көптеген жылдар қызмет атқарып жүрмін. Енді соның айналасында сұрақтарыңыз болатын болса, қойып содан кейін ойларыңыз болатын болса, әсіресе көне тарих, орта ғасырлық тарихтар, Қазақстанның тарихы, қазақ халқының тарихы, олар қалай жазылады, жағдайы қалай деген сияқты мәселелердің айналасында әңгіме өрбітейік. Саламатсыз ба, Зейнолла аға, сізге қояр сұрағым, Берел қорымы жайлы айта өтсеңіз, бұл ескерткіш сақ мәдениетін әлемге мойындатты ғой, және осыны экспедицияны ұйымдастыру қалай өткізілді? 1865 жылы атақты түрколог ғалым Урадлов деген адам сол жерде қазба жүргізіп, ең үлкен сол Берелдегі қорғанды қазған, бірақ та енді сол кездегі қазу әдісі өте нашар болғандықтан енді қалай болса солай қазылған, бірақ тағы сол жерден көп жылқылардың қаңқасы шыққан, тағы бірдеңелер шыққан, бірақ та солардың ішіндегі ең негізгі мұздың кристалдары табылды деп жазған екен. Содан кейін 90-шы жылдардың басынан бастап өткен ғасырдың таулы Алтайда сол тоңбасқан қорғандарды қаза бастаттағы, содан кейін көптеген сол ерте темір дәуіріне жататын құндылықтар ашыла бастады. Оның алдында 50-шы, 60-шы жылдар анау таулы Алтайда Пазарлық деген жерде Руденко деген ғалым, содан кейін Грязнов деген совет кезіндегі ғалымдар сондай тоңбасқан қорғандарды қазып, көптеген сақтар дәуіріне жататын құндылықтар тапқан болатын. Олардың барлығы қазір Эрмитажда сақтаулы. Содан кейін 90-шы жылдардың сол басында Ресейде сол жұмыстарды қайтадан бастап жалғастыра бастады, тағы бірдеңелерді аша бастады. Сол кезде бізге ой келе бастады, енді біздің жерде мынау Қазақ Алтайында осындай қорғандар бар, соларды қазып, неге солардан егер бір жақсы дүниелер шығатын болса, Қазақтың тарихына жаңа бір деңгейден, жаңа бір көзқараспен қарауға мүмкіндік беретін деректер шыға ма деп деген ой келе бастады. Содан кейін 98 жылы осы жерден сол қазба жұмысын бастадық. Енді біздің бақытымызға қарай сол бір қорғанның ішінен өте бізге керекті құнды дүниелер шықты. Осы туралы көп айтылды, көп жазылды. Енді оларды жаңа тұрғыдан, яғни біз әлгі палеогенетикалық тұрғыдан сол адамның денесін зерттейміз бе деген алдымызға мақсат міндет қойдық. Содан кейін жақсы құнды дүниелер табылатын болса, оны енді өзіміздің тарихымыз тұрғы, ұлттық мүддеміз тұрғы, мемлекеттік тұрғыдан басқаша қарап, сонда басқаша көзқараспенен зерттейміз бе деген міндеттер қойғанбыз. Осы міндеттерді әлі жүзеге асырып жатырмыз, оған әлі де қалды, көп уақыттар кетеді. Материалдары Берел қорғандарының өте көп, жан жақты зерттеулер жүргізіп жатыр, пәнаралық зерттеулер. Енді олардың барлығы кейбіреулері аяқталды, кейбіреулері жалғасуда, кейбіреулерін келешекте бастаймыз ба деген ойларымыз бар. Енді сол біздің бақытымызға қарай өте құнды материалдар біздің тарихымыз үшін. Әсіресе сол біздің арамызға дейінгі 4-ші ғасырдың аяғы мен 3-ші ғасырдың басындағы кезең, бұл біздің тарихымыздағы ең бір дұрыс зерттелмеген және де материалдар аз кезең болатын. Бір жағынан, екінші жағынан дәл осы уақытта мынау Евразия кеңістігінде үлкен үлкен уақиғалар болып жатты. Солардың ішінде Қытай империясының қалыптасу кезеңі сол кезде басталған болатын. Содан кейін Гундар мемлекет империясының
Kurulup olardın mınav batı kağıray jorgu bastalgan gezin. Sodan ki mınav batı şahta Aleksandr Makedonski'dan bir kırayğı Ortalık Aziyağı Indiyağı jorgu bastalgan bolatın. Sodan ki baskı dağı mınav jetsu onları oğuntistik Ortalık şıgısta, tayev şıgısta ülken tarihi mağaz zor ülken uaqiğalar bolıp jatı. Yani osu uaqiğalardın bärliğinin ortası arasında jağı Kazak Altayında turgan halklar, solardın berlığına sol belsendi türde katıskan. Mineki solar kalay katıstı, olar karım katınası, materialdık, medeniyeti kalay, körküm öneri kalay, dünya tanımı kalay. Ta köptügün meseleler, şarvaşılık jüyesi, əskeri jüye, degen siyaqtı, dünya tanımı, dini degen siyaqtı, sol şarvaşılıklardın her türlü jüyesi, köngül bülötün sala boldı, ütkene, lay tarihka degen közgarasta bir jaqtı. Көз қарас сол кезде әлі күнге дейін қалыптасып әлі содан арыла алмай келе жатқанбыз. Мысалы көшпенді халық қана болды, оның басқа отырықшылдығы жоқ деген сияқты мәселелер. Солардың барлығына жауап беру үшін жаңағы берелден табылған тоң басқан қорғандарда материалдар өте құнды болып шықты. Енді соны қазір зерттеп жалғастырып жатырмыз. Содан кейін қорғандардың қазір бір 10 шақты қорғаннан астамы қазылды, 20 шақтысы. Солардың бәрін қайтадан қалпына келтіріп, сол жерде үлкен қорық музей ашылды. Оның жұмысын бұлдағы бір үлкен бір жетістік. Содан кейін табылған жәдігерліктердің барлығы қазір ұлттық музейге келіп, сонда қойылып, мінекей халықтың көруіне мүмкіндік туды. Содан кейін шетелдерге, Америка Құрама Штаттарында, Европа мемлекеттерінің біразына соларды шығарып, мінекей бүкіл мемлекеттің, халықтың игілігіне жаңағы табылған жәдігерліктер жұмыс істеп жатыр. Сәлеметсіз бе, Зинол аға? Сәлем. Сізбен жүздесу, пікірлесу біз үшін үлкен мәртебе. Осы тарих пәнін біз сүйсіне оқимыз, бізді өте қызықтырады. Бірақ қызықтырғанмен оны тарихи жұмыстар жасау, оны зерттеу өте қиын, әркімнің қолынан келе қоймайды. Бірақ осы мамандыққа бірінші қадам жасадыңыз. Ол қалай болды, соны айтып кетсеңіз. Қадам жасау менде сол кәдімгідей керемет қиын болған жоқ. Сол мектепте оқып жүргенде, сол ақыры кластарда тарихшы болам деп шештім өзім үшін. Мен Өскемен қаласында оқыдым, сондай Жамбыл атындағы мектеп деген жалғыз қазақ мектебі болатын ерте заманда. Сол жерде оқыдым, содан кейін тарихшы болам деп шештім дағы. Сол тарих факультетіне барып, Өскеменнің педагогикалық институтын сонда барып түстім. Содан кейін барып, бір жылдан кейін сол курстардың барлығын оқып бітіріп, еткенге жазда археологиялық неменеге әлгі практикаға барып шықтық. Сонда 67 жыл ма, 68 жыл сонда. Содан басталды археологияға деген қызығушылық. Соны сол кезде таңдадым, бұндай мамандықты. Ол кезде ешқандай жоғары оқу орындарында Қазақстанда әлгі археология мамандығы деген жоқ болатын. Оның барлығы әлгі 2-ші, 3-ші курстан бастап мамандандыру басталады. Сөйтіп өзіме осы бағытты таңдап алдым. Мынада ана бірінші практикаға барған кезде. Содан басталды, кетті ары қарай. Сәлеметсіз бе аға, алғашқы қазба жұмысыңыз есіңізде ма? Және де қандай жәдігерлер таптыңыз? Есімде, әлі күнге дейін есімде. Анау бірінші курсты бітіріп, бір Зевакина деген Шеманайқы деген аудан бар, ана шығыс Қазақстан. Сол жерге бардық, бұрында қазба жұмысын қазып жатқан жер. Солар енді мен ол заманда анау әскерге барып, бірнеше жыл алғы өндірісте жұмыс істеген адамдар көп оқуға түсетін. Енді мен бірден мектепті бітіре салып түскенде, солардың ішіндегі кішілердің бір сол бір-екі шаға бала болдық. Содан кейін әлгі бойымыз кішкентай, өзі нәзік адам, мынаның қолынан түк келмейтін шығар деп, сол маған бір үлкен бір орыстың қыздың жанына беріп қойды, екеумізге бір кішкентай ғана бір қорғанды берді қола дәуірінің. Соны қазып жаттық, тазалап, айтып метіп, сол кезде адамның қаңқасы шықты. Соны көргенде бірінші рет өзім қазғанда соған қатты қуандым. Одан кейін ары қарай қазып жатыр едік, соның ішінен әлгі
kıştan jasağan bir kumura çıktı. Odan sayın kuanım, so kezde mineki, endi arkeolog bolayın degen so kezde oy sonda tuğdı. Al endi onun aldında algı arkeologiya kursunda okup jürgende endi men osını biraz aytkan bolatın. Birinci kursqa jaña gana tüskön kezde arkeologiyadan sabaq beretin mugalim Arslanova degen kişi сабақ беріп жатқан бір уақытта декан келді тағы бір төп бір заттарды алып келіп көрсетті ана кісіге. Көкшіл бір заттар соны қарап ана кісі барып қуанып қарап, ойбай мына зат пен мынаны істеген, мынау мынандай ғасырға жатады, мынау мынандай ғасырға жатады деп әңгіменің бәрін бірден қарап отырып жылын содан кейін оның неме екенін барлығын айтты сонда бір таң қалған. Сол енді атақты қазір Камышинский клад деп аталынады. Бұл жерден тауып алған көмбе сол ерте сақ дәуіріне жататын. Сол кезде бір недер бұлай бір түйсікпе бірдеңе ой келіп қалған болу керек. Содан кейін ана далаға барғанда жаңағы алғашқы қола дәуірінің бір шарбағын қазған кезде осындай ой келген болу керек, содан басталды, одан кейін барып тұрып екінші курс, үшінші курс, төртінші, ары қарай сөйтіп жалғастыра бердім. Жыл сайын басқа курстардың студенттерменен жаңағы қазба жұмыстарына қатысып отырдым да, екінші курстан бастап әлгі курстық жұмыс, дипломдық жұмыс бәленбайды сондайдарменен жазып ғылыми әдебиеттерді оқи бастадым да, үшінші курста әлгі ол кезде ВАСК деген болған, әлгіпсе студенттік археологиялық конференция бүкіл одақтық дейді, соған Москваға барып баяндама жасадым, сөйтіп ары қарай кетті, оқу бітіргеннен кейін сол мектепте біраз жыл мұғалім болып істеп жүрдім дағы, сол жылдары ана тасқа салынған суреттерді зерттеп жүріп, көп жинап алдым дағы, кейін мынау Алматыға көшіп барғанда солардың негізінде сол диссертацияны жазып, соны қорғадым. Сөйтіп ары қарай кете берді. Қош келдіңіз, Зейнолла ағай. Сізге қоятын бір сұрағым бар. Осы Берел қорымында өткен қазба жұмыстар кезінде табылған қай жәдігерлерді ерекше атап өтер едіңіз? Бір 20 шақты обалар қазылды дедім ғой. Солардың ішіндегі ең мықтысы жаңағы 11-1 қазған обамыз. 1998 жылы. Соның ішінде 13 ат шықты түгел әбзелдерменен. Солар енді керемет дүние. Ал енді адамдардың бәрі тоналып кеткен. Адамдар тоналып кеткенменен адамдарды сол адамдарды тек қана түгел шешіндіріп алғандағы, бірақ тағы оларды лақтырып жібермеген екен. Сол неменің табыттың ішінде қалыпты. Оның шашы, содан кейін тырнақтары, содан кейін анау еттерінің бір бөліктері сондай сақталынып қалған. Енді солардың барлығы әлі күнге дейін зерттеліп жатыр. Киімдерінің әлгі жыртықтары лақтырып жіберген, соны тонап жатқан кезде сол киімдер жыртылып, анды әрбір жерлерге де ілініп сөйтіп жыртылып қалған ғой. Соларды қазір біртіндеп зерттеп жатырмыз. Ал енді сол заттардың ішіндегі ең бір мықтысы, енді біздің ойымызша патшаның штандарты сияқты, немесе грифонның скульптурасы. Грифон деген бір құбыжық, синкретикалық бір образ бар. Сол кезде сол сақтардың мифологиясында ерекше бір орын алған образ, денесі, жыртқыштың денесі. Немесе қабылан ба, немесе қасқыр ма, сондай болып келеді тағы, содан кейін құс қанатты, содан кейін құс тұмсықты болып келеді. Сол ана антикалық деректердің несін барлығында сондай жасалған, содан кейін ана сол жерде тұрған тайпалардың өзін солай деп атап кеткен Геродоттың неменесі жазбаларында 4-ші кітабында алтын қорған грифтер деп атады. Грифы стерегущие золото, сондықтан да солардың эмблемасы, солардың әлгі негізгі
мифологиясының, содан кейін көркем өнерінің образы сол болған. Сондай бір 40 сантиметрлік сол скульптура табылды. Енді қанаты түсіп қалған, бірақ тағы жақсы сақталған. Соларды қалпына келтірдік. Қазір мына ұлттық музейде тұр, ерекше бір жерге салып қойғанбыз. Сол енді бір болжам бойынша сол алғы грифтердің патшасының немесе негізгі стандартыма деп ойлаймыз. Ең негізгі құнды дүние сол, одан басқа енді құнды дүниелер толып жатыр, образдар әсіресе. Содан кейін әртүрлі материалдардан жасаған тоқмалары, бірдеңелері көптеген мәселелерді шешіп беретін. Кейбіреулер айтады, мынау тек қана бақташылықпен ғана шұғылданғандағы олар ана киетін киімдердің барлығын ана малдың жүнінен ғана жасаған дейді. Оңсының бәрілі отыр, ана заттар неменеден, текстилден жасаған дүниелерден, о, жер орта теңізінен, Индия жақтан, со жақтан әкелген деп бір, сол Ресейдің бір зерттеушілер айтып отыр, олардың бәрілігі дұрыс емес, ана жерде өздерінің сол текстилдік тоқымалық технологиясы жоғары болғандығын көрсетеді, бояулары немесе. Содан кейін тағы бір нәрсе, адамдарды ең ерекше бір әлгі тұлғаларды, мысалы патшалық тұлғаларды қойғанда оларды бальзамдап қойғанда Египеттің фараондары сияқты. Мына Берелден 11-ші қорғаннан табылған адамдағы бальзамдалған адам. Бальзам, оларды бальзамдау үшін мысалы анау Египетте фараондарды теңіздің суыменен бальзамдалған, тұзды суыменен. Мына жерде бір сол Алтайдағы бір минерал, оны бөлген кезде бір жағынан қызыл бояу шығады, кина бар деп аталынады орыстарда. Содан кейін сынап шығады екен. Сол сынапты ана неменеге денені бальзамдауға пайдаланған екен. Енді соны дәлелдеп, соны көрсетіп бердік. Бұның дағы өзі сол кездегі адамдардың технологиялық жетістіктері деп есептелінеді. Содан кейін жаңа басында айтып кеттім ғой, шаруашылық, бұлардың шаруашылық жүйесін бір жақты ғана бағалайды. Бақташылы, малшылар, сол көшпелі халық деп, ал енді алтынды сол өңдеу келетін болсақ, сол алтыннан түйін жасаған, сол түйіндердің өзі қазірдің өзінде көзге көрінбейтін сондай бір номалақалық шариктерді жасап, соларды неменетіп әлгі дәнекерлеген сондай жоғары технология. Олардың барлығын енді атпенен андамында шауып жүріп, көшіп жүріп, жүретін халықтар ондайды жасай алмайды. Оларға мысалы ана жақтан қытайлар немесе мына жақтан парсылар басқалар әкеп тіп соның бәрін жасап бермейді. Алтайдың рудасы, ол руданы қазу үшін қанша жұмыс керек, содан кейін қанша мамандандырылған бір белгілі бір топ болу керек. Ол топ енді ана жерде андамында көшіп жүретін емес, сол жерде мамандандырған олар шахтерлар, олар металлургтар, олар әлгі тау-кеншілер деген сияқты, жаңағы малшылар бір бөлек, қолөнершілер бір бөлек, кеншілер бір бөлек, содан кейін тоқымашылар бір бөлек. Мінекей шаруашылықтың жүйесі сондай кешенді түрде болған. Қазба жұмыстарын жасағанда қандай қызықты сәттер болды? Соны айтып жүрсеңіз. Қызықты сәттер көп болады. Мынау археологияның бір ерекшелігі, басқа бір мамандықтардан бір артықшылығы, иә. Мынау әрбір секунд сайын сен дүниеге, әлемге әйгілі, әлемге керекті, ғылымға керекті, халыққа керекті жаңалықтарды ашып отыр әрбір секунд сайын. Мынау қолыңа әлгі шөткін аласың да, нетіп тазалап отырасың ғой. Сол тазалаған сайын шөткіңде әлгі скальпель болады, тағы бірдеңелер. Солардың астынан сен жаңалықтар шығып жатады. Бұрын көрмеген, бұрын естімеген, бұрын білмеген, немесе белгілі деген сияқты сондай тарихи жаңалықты сөйтіп ашып отырасың. Бұның өзі мінекей ерекше сәт, ерекше бақыт. Бұл енді айтып түсіндіруге болмайды, сол жерде көріп отыру керек. Зейнолла аға, осы сіздің атқарған жұмыстарыңызда ерекше өзіңізді таңғалдырған жұмыстарыңыздың бірі, яғни атқарған жұмыстарыңыздың бірін айтып өтсеңіз. Жазда анау Алтайда
büyük yerlerde ton giyip yürüt. Al del so gezde ömür sürgün üstürttüğü adamlar ton giyip yürümeydi. Hani 40 gradıstak. Onlar da başkaşa giyinet degen sekti. Osunday tabii ortağı beyimdelü meselelerin zerttiği öte kızık. Bırak dağı nemesi materialik turgudan alganda dünya tanım turalı alganda endi osu ülken kengistikte bir-birine kısas, bir-birine tuğus halklar turgan osular zerttiği kızık. Енді әр түрлі бағыттарда тас дәуірінің зерттеуінің ескерткіштерін тұрақтарын зерттегенде ол бір бөлек дүние. Содан кейін анау қола дәуірінің қоныстары менен қорымдарын зерттеу бір бөлек. Осы 4-5 жыл бойы мынау Семей жақта Асқаралы деген жерде, Делбегетей деген жерде қола дәуірінде өмір сүрген металлургтардың bir eskerkişlerin keşen türde nemislerimen birgip zerttedik 5 yıl boyu. Sondagı bir asa bir kondu bir arkeologiyalık keşende zerttedik. Metallurglardan. Sondan könü şahtların so kezdegi kazdık 5 yıl boyu. So yerde. Endi karayınızlar. So kezdegi 10 metre, 20 metre terengdikke ketetin şahtı jende sol 200-300 metre jerde solardın turgan қоныстарын зерттедік, әлгі шахтерлардың тұрғанын. Содан кейін соның жанында әлгі қайтыс болған шахтерлардың обаларын зерттедік. Сол қайтыс болған шахтерларды енді солардың жанында әлгі құрал саймандары, тас құралдары руда қазатын сонымен бірге көмген. Ал басқа жақтарды орталық Қазақстанда алатын болсақ, дәл осындай қола дәуірінде өмір сүрген халықтар жанында құмырасы тұрады, немесе айбалтасы қоладан жасаған сондай тұрады. Мына жерде шахтерлардың әлгі үлкен тастан жасаған құралдары бірге жатыр. Ана шахтерлардың обасы деген. Неге осындай кешенді ескерткіштер сирек кездеседі? Ол бір сала бүгін. Bunu zerttevdiğin bir erekşe bir adistleri, metodikası olad. Sonra şeteldiğin kalımdarımenin birge zerttevimiz. Mədini eskerkişlerden ciyintiği boyunca ana barlı ojumuslarını zerttev. Sonra onların bərində ciyintiği kakırıqızı ışın dalalıq barlı ojumuslarını zerttevimiz. Onda da onun nemes adistleri bir bölük. Sonra arkeologiyel zerttevdiğin bağıtlarının bərində qarı türlü. Sonra buna başka tarihi kılımdardan bir artıqşılığı. Бұнда археология, анау жаратылыстану ғылымдарына қарай жақындау. Солардың жетістіктерін көп пайдаланамыз біз. Әртүрлі анау жастарын анықтау, немесе химияға қарай, физикаға қарай, биология дейді, медицина, басқа дағы әсіресе зоология, антропология, сондай салалардың бәрі солардың сондай мамандарменен бірге зерттейміз. Мысалы, біз табылған дүниелердің ішінде адамның қаңқалары шығады, оны антропологтар зерттейді, жасын анықтайды, тағы бір деңгейдер физиктер, химиктер болатын болса, табылған заттардың ішіндегі құрамын нетейді, химиялық элементтерін анықтайды. Олардың барлығы өте керек, мысалы, бізде үлкен ғылыми қорытынды жасау үшін. Мысалы, немістерменен жаңағы шахталарды зерттеген кезде, олар әлгі кассетериттік руданың шақтылары болды, неменесін, қалай екеніштері. Сонда осы Алтайдан табылған қалайыны, Месопотамия жақтағы, Қосөзден жақтағы бір заттардың арасынан, дәл сондай құрам жағынан сондай құсас заттар шығып жәдір. Сондан бір болжам бар, осы жақта қалай жоқ, қалай аз. Сол басқа жақтан әкелген. Сонда мынау Алтайдан әкелген болып шықты. Енді бір болжам бойынша. Осындай үлкен қорытындылар жасалып отырады. Енді қызық көп нәрселер. Бірақ та көп нәрселер әлі көп проблемалар әлі дағы өзінің зерттеуін күтіп отыр, талап етеді. Зейнел аға, өзіңіздің өмірлік ұстанымыңыз қандай? Мен осы сондай мәселелерге ойланып көрмеппін әлі күнге дейін. Менде мысалы алдына қойған мақсат бар, міндет бар, орындау керек. Мінекей осындай шараларды жүзеге асыру керек, осыны зерттеу керек.
Осындай үлкен дүниелерді енді мен ғана зерттей аламын, сондықтан да менің алдымда үлкен міндеттер тұр. Осылардың барлығын істеуім керек деген сияқты енді осыны ұстам деп айтасыз ба, басқаша ма? Сәлеметсіз бе, Зейнолла аға? Келесі жылы мемлекеттік деңгейде Қазақ хандығының 553 жылдығы тойланбақшы. Осыған қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Мен осы пікірімді айттым. Мен осы жуықта мынау Астана Ақшамы деген газетке шығады. Ол былай, 550 жылдығы ол да дұрыс, ол Қазақ хандығы деген мемлекеттің 550 жылдығы. Ал оның алдында жаңағы Түрік қағанаттары, Түрік қағанаты, Батыс Түрік қағанаты, Шығыс Түрік қағанаты, олардың ғұн державасы, оның алдында жаңағы мынау берелдіктер құрған мемлекет, олар Юджи империясы деп аталынады. Құшан мемлекеті дейді, оны Жетісудан бір бөлігін қамтыған. Содан кейін біздің ерамызға дейінгі 6-5 ғасырларда Сырдың төменгі ағысында Сақтар мемлекеті өмір сүрген. Олар туралы анау Бекистондағы жазуда жазылған, естеріңізге салып кетейін, анау Бекистондағы Дари патшаның бұйрығымен жазылған, тасқа қашап жазған жазуда. Енді әлгі былай деп айтады ғой, әлгі орыстарда черным по белому дейді, енді тасқа қашап жазған, ешқандай бәленбай мыңда жылдар бойы сақталып қалған. Мен Дари патша мынау сақтардыға шабуыл жасап, олардың патшасы сын тұтқынға алдым. Соның патшасы Скунха міне тұр деп, содан кейін аяғды патшаның суретін салып қойып, сақтардың патшасының қолын байлап, анау тұтқынға алып жатқан, сонда Дари сол салып қойған. Сол ең негізгі, сол біздің тарихтағы белгілі, енді бірінші деп айтпен, одан да бұрын талай патшалар алған. Сонда тарихта белгілі біздің патшамыздың бірі Скунха. Оның портреті ана жерде Пекистонда тұр, аты жазылып. Мемлекетте патшасы деп тұр сақтардың. Патша деген сөз немене ол? Патша деген ол кімнің патшасы болады? Бір белгілі бір 20-30 адамның патшасы болмайды, үлкен бір мемлекеттің патшасы ол. Ана Сырдарияның төменгі ағысында Үстірт пен Маңғыстау қазіргі анау Қызылорда облысы дей, соларды қамтитын үлкен сақтар мемлекеті болған, солардың патшалардың бірі болған. Мемлекеттер болған әртүрлі, әртүрлі мемлекеттер үлкен кеңістіктерде. Осылардың барлығы біздің тарихымыз, біздің өзіміз білуіміз керек. Осындай біздің тарихымыздың мол екен, соны мемлекеттеріміздің болған, бір мемлекет емес, бірнеше мемлекет, солардың барлығын тарихи арасында тарихи сабақтастық бар. Егер де жаңағы сақтардың мемлекеті болмаса, Қазақ хандығы да болмаса еді, арасында тарихи сабақтастық бар. Құрылымы жағынан, ана Түрік қағанаттары, олардан кейінгі Қарлұқ қағанаты, Қимақ қағанаты дегендер басқаларда тұр. Алтын Орда қайда? Енді осы мәселе бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Енді көптеген тарихшылардың буындары бізден бұрында жұмыс істеді, бізден кейін де жұмыс істейді. Енді әрбір заманға байланысты сол тарихи фактілерге деген көзқарас өзгеріп отырады. Сондықтан дағы мысалы қазіргі кезде біздің өзіміздің ұлттық мүддеміз, мемлекеттік мүддеміз тұрғысынан алынған жаңа тарих жазылу керек, жазылып жатыр. Енді біз дұрыстап аяғына дейін жеткізіп жаза алмасақ, бізден кейінгі сіздер жазасыздар. Тарихты зерттеу енді жаңа заманда сол тарихты, үлкен тарихымызды, нағыз тарихымызды зерттеуді бастау біздің мойнымызға жүктеліп отыр, бірақ тағы нағыз тарихты халыққа керекті, елге керекті, ұлтқа керекті тарихты нағыз енді сіздер жазасыздар, сондықтан дағы сіздерге осы жағынан үлкен табыс тілеймін болашақта. Енді әріміз заман болатын болсақ, еліміз заман, жұртымыз тыныш болатын болса, осындай өзіміздің нағыз тарихымызды, жазылған тарихымызды көреміз, соған көзіміз жетеді деген сенімдеміз, соларға сіздер үлес қосасыздар.